Бүгін антикалық дүние тарихынан 5-ші дәріс, 5-ші бейне дәрісімізді бастаймыз. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы классикалық кезеңдегі Грекия, грек парсы соғыстары. Бүгінгі бейне дәрісіміздің жоспарына тоқтайтын болсақ, бірінші соғыстың себептері мен негізгі кезеңдері, Иония көтерілісі, екінші парсылардың Балқан Грециясындағы алғашқы жорығы, Марафон шайқасы, үшінші, біздің арамызға дейінгі 481 жылғы Карфагендіктегі, Каринфтегі конгресс, Саламин түбегіндегі шайқас, түбіндегі шайқас, үшінші, Делос одағының құрылуы, Эвриметонт тұсындағы парсылардың жеңілуі, соғыстың нәтижесі. Бірінші, жылғы Грекия тарихындағы классикалық кезең, ол біздің әрамызға дейінгі 4-5 ғасырлардан бастап, біздің әрамызға дейінгі 338 жыл аралығын қамтыды. Міне осы аралықты классикалық кезеңдегі Грекияның тарихын қараймыз осы кезеңде. Бұл кезең Грекияның шарықтау кезеңі болып табылады, яғни ең дамыған гүлденген кезең болып табылады. Сондай архаикалық дәуірдегі қалыптасқан барлық құбылыстардың гүлденуі де әлеметтік экономикалық саяси ұйымдардың ерекше формасы ретіндегі полистің үстемдігінің артқан кезеңі болды. Көптеген зерттеушілердің айтуы бойынша, ежелгі грек қоғамы дамуының ерекшеліктерінің негізі және де мәдениеті мен өнерінің сипаты нақ осы полис арқылы анықталады. Яғни осы классикалық кезеңдегі Грекия арқылы анықталады екен. Полис адамзат азаматтық қауым болып табылады және де екі элементті қамтиды. Оның қауымдық сипаты болса, екінші қауым ретіндегі жеті дара ерекшелігі ол рулық отбасылық қауымдардың ерекшелігі болып табылады. Мұндай азаматтық қоғамның өзгелерден басты ерекшелігі оның негізгі жеке меншіктің антик формасы болып табылады. Оның негізі жеке меншіктің антик формасы болып табылады. Ежелгі грек полисінің негізгі белгісі осы және жеке меншіктің антик формасынан көрінеді. Азаматтық құқы жоқ барлық тұрғындар жеке меншік жер иелену құқына ие бола алмады. Сондай ақ керісінше көптеген полистерде кімде кім жер үлесінен айырылса, ол адам саяси құқынан да саяси құқын да жоғалтатын болды. Азаматтардың ұжымы ретінде полис жер иелігінде ең жоғарғы меншік иесі болып табылды. Әлеметтік және саяси құрылымдық принциптің сәйкес келуі азаматтардың тең құқықтарын жүзеге асырды. Полисте басқарудың бірнеше формалары болса, халық жиналысы маңызды орынға ие болды. Және де ол белгілі бір мәселені талқылады, соның шешімін қабылдады. Осы арқылы ежелгі грек қоғамының дамуындағы демократиялық тенденция анықталды. Полистің тағырда бір ерекшелігіне тоқталып кетсек, оның саяси және әскери ұйымының сай келуі. Азаматтық қоғамның қарулы күші ол полис азаматтарынан құрылған армия болды. Ал енді жеке меншік иесі болып табылатын азамат онымен бір мезгілде жауынгер болып табылды. Яғни осы полистің жеке меншік иесі болып табылатын азамат сол полистің жауынгері де болып табылды. Полистің экономикалық базасы негізінен ауыл шаруашылығы болып табылады және де полистің негізгі экономикалық принциптері автаркия деп аталады. Автаркия тәуелсіздіктің экономикалық негізі болып табылады, яғни ол өзін-өзі қажетті нәрсемен қамтамасыз ету деген мағынаны білдіреді екен. Осы дәуірге тән аса маңызды құбылыстардың бірі, ол Грекияда құлдықтың классикалық түрінің кең етек алуы болды. Құлдардың негізгі екі формасы болды.
Спарта және де өзге де жер иеленумен айналысатын аймақтарда орын алған елоттар және неғұрлым экономикалық жағынан қарсы дамыған орталықтардағы құлдықтың классикалық түрі. Құлдықтың классикалық түрінде құлдар еңбегі құралдары мен өндіргіш құрал жабдықтарынан ғана айырылып қана қойған жоқ, сонымен қоса өз бас бостандығынан да айырылды. Қожайындарының тікелей меншігі болып табылды құлдар. Құлдардың балалары да өз кезеңінде құлдыққа түсіп отырды. Классикалық құлдар негізінен соғыстар және қарақшылық шапқыншылықтар кезінде қолға түскен өзге де елдердің азаматтары болып табылды. Құлдарды біз қайдан аламыз деген сұраққа жауап беретін болсақ, міне осы. Өздігінен жаңағы қарызға белшесінен батқан адамдар, сосын соғыстардың, қарақшылық шапқыншылықтардың кезінде қолға түскен адамдар өзге елдердің азаматтары болып табылатын. Міне осыларды әкеліп құлға айналдырды. Осы өзге елдердің азаматтарын олар құл базарына әкеліп жанды тауарға айналдырды. Полис бірте-бірте құл иеленушілердің құлдарға үстемдігін орнатуға жағдай жасайтын машинаға айналды. Элладаның табиғи жағдайының ерекшеліктеріне байланысты қалыптасқан және де өзіндік әлеуметтік экономикалық және саяси даму дәрежесіне байланысты полис таяу шығыстағы ежелгі өркениеттер дүниесіне белгісіз құбылыс болып табылды. Полистің қалыптасуы мен дамуының дүниежүзілік тарихи маңызы болды. Өйткені полистер дүниесі жаңа өркениет және де құл иеленушілік құрылыс дамуының жаңаша бір түрі болып табылды. Грек-парсы соғыстары. Ең алғашқы кезеңдерден бастап полистер өз бостандығы мен тәуелсіздігі үшін дүниежүзілік ахаменидтер державасымен күресуге мәжбүр болды. Соғыстың басталуына себеп болған жағдай біздің арамызға дейінгі 500-ші жылы Кіші Азиядағы грек қалаларының Милет мысалы парсы иелігіне қарсы көтерілуі болды. 5 жылға созылған бұл соғыс гректердің жеңілісімен аяқталды. Көтерілісшілерге Балқан жарты аралындағы Афина және Эретрия полистерінің көрсеткен аз ғана көмегін сылтау етіп, парсы патшасы бірінші Дарий Балқан Грециясына өзінің алғашқы жорығын бастады. Біздің арамызға дейінгі 492 жылы парсы патшасының кеу баласы Марданияның басшылығымен сансыз жаяу әскер мен әскери теңіз флоты Грекияны жаулап алуға бағытталды. Эгей теңізінің Фракия жағалауларымен жылжи отырып саяси әскери жолда кездескен барлық қалалар мен елді мекендерді талқандады. Тек қана Спарта мен Афина басшылығымен бір қатар ғана санаулы полистер өздерінің тәуелсіздігі үшін күрес жүргізді. Фармафил түбінде патша Леонидтің басшылығымен спартандықтар ерлікпен шайқасып қарсылық көрсетсе де парсылар орталық Грекияға бозып шығарып енді. Афина тұрғындары жан жаққа қашты. Басқыншылар қаланы жаулап алып тонады. Бірақ парсылардың одан әрі жылжуы Саламин аралдарына грек флотының жеңіске жетуі нәтижесінде тоқтатылды. Бұл шайқаста шешуші рөл атқарған біздің арамызға дейінгі 490-480 жылдардың аралығында аса көрнекті Афина қайраткерлері Фамистоклдың ұсыныстарымен құрылған Афина теңіз флоты болды. Аса маңызды оқиғалар біздің арамызға дейінгі 497 жылы болды. Яғни парсы армиясы мен флоттарының құрлықтағы және теңіздегі екі рет жеңіліс табуы болды. Парсы армиясы Грекияны қалдырып, Кіші Азияның грек қалаларын бостандығын алды. Кіші Азиядағы грек қалалары енді бостандықтарын алды. Яғни парсылардан бостандыққа шықты. Бостандығын алды. Бұдан кейін әскери шайқастар әлі де 30 жылға созылды, бірақ соғыстың барысы түпкілікті өзгерді. Осылайша Грекия өзінің тәуелсіздігін сақтап қалып, полистер дүниесі өзінің өміршеңдігін дәлелдеді. Яғни бұлар жаңағы
қарсылардың тарапынан келген соғыста төтеп бере алды. Және де өздерінің өмір жеңдігін дәлелдеп, ары қарай өмір сүруін тоқтатпады. Грек парсы соғысынан кейінгі әлеметтік экономикалық даму қандай болды деген сұраққа жауап бере кетсек, грек парсы соғыстары Элладаның әлеметтік экономикалық дамуына күшті әсерін тигізді. Әсіресе соғыстың екінші кезеңі маңызды болып табылды. Өйткені гректер жеңіске жетіп, көп әскерлерді құлға айналдырды. Құлға деген сұраныс төмендеп, орта дәрежелі азаматтар құл сатып алуға мүмкіндік алды. Осылайша грек парсы соғыстары Грекияда құлдықтың кеңінен таралуына мүмкіндік берді. Сондай ақ бұл соғыс әсіресе Афинаға күшті әсер етті. Келесі кезең Афинаның шарықтау кезеңі және де жерорта теңізі дүниесінде ықпалының күшейген кезеңі болды. Афинаның дамуын өзара тығыз байланысты үш бағытта қарастыруымыз керек. Бірінші, сыртқы саяси жағдайында Афина теңіз державасының құрылуы. Екінші, экономикалық жағдайы. Афина мемлекетінің Элладаның аса ірі экономикалық орталыққа айналуы. Үшінші, ішкі саяси жағдай. Афина құлыншылық демократиясының күшеюі. Соғыс жылдарында парсыларға қарсы соғыс жүргізу үшін орталығы Делос аралы болып табылатын тең құқылы полистердің одағы құрылды және де ол Делос теңіз одағы деп аталды. Бара-бара бұл одаққа Афинаның бақылау күшейе түсті. Одақтың құрамына теңіз жағалауларында және аралда орналасқан мемлекеттер басым болды одақтың құрамында. Олардың экономикасы теңізбен және теңіз саудасымен тығыз байланысты болды. Афиндықтардың теңізде үстемдік етуі олардың тәуелсіздігін арттырды. Уақыт өте келе афиндықтар одақтық қазынаға билік етіп, одақтастарының төлейтін жарнасын белгілеп отырды. Делос теңіз одағы бірте-бірте Афина теңіз державасына айнала бастады. Өзінің гүлдену кезеңінде оның құрамына 250 полис болды. Жаңағы Делос одағының гүлдену кезеңінде оның құрамында 250 полис енген болатын. Одақтық қазынаға сүйене отырып, Афина ұлы державалық саясат жүргізіп отырды. Бірақ кейбір қарсылық көрсеткен одақтастарды басып тастауға мәжбүр болды. Грекиядан парсылар қолған соң экономика көтеріле бастады. Афинада құл еңбегі кеңінен қолданылып, әрбір шаруашылықта құлдар пайда болды. Алайда ірі құл еншілік шаруашылықты есептемегенде негізгі өндіргіш күштер орта шаруалар болып табылды. Шаруашылық заттық сипатқа ие болып, дәнді дақылдар егетін жер көлемі қысқартылып, жүзім шаруашылықтарына қажетті жер көлемі ұлғайды. Өнімнің жартысы ішкі саудада болса, жартысы экспортқа шығарылды. Аса ірі орталық ретінде Афинаның жағдайы қолөнерде көптеген өзгерістер туғызды. Сондай ақ кеме тұрғызу және де онымен байланысты қолөнер саласы жедел қарқынмен дамыды. Аса ірі құрылыстар жүргізілумен қатар Афина экономикасының маңызды саласы тау-кен ісі болды. Аттика территориясында Лавриан кен орындары көмір өндірілді. Зерттеушілердің есебі бойынша Лавриан кен орнында өндірілген рудаларды өңдеу үшін шеберханаларда ең кемінде 33 жұмысшы қажет болды. Құлдар өте қымбат бағаланған жоқ. 2-3 жыл жұмыс істеген соң оның құнын төмендеп, толығымен өтеліп отырды құны. Ал белгілі бір мамандыққа оқытылатын құлдардың құны қымбат болды. Белгілі бір мамандықта оқытылатын құлдардың. Үлкен шеберханаларда негізінен құлдар еңбек етті. Ауыл шаруашылығы мен қолөнердің дамуы айырбастың пайда болуына және дамуына әсер. Назарларыңызға рахмет.